құрметті көрермендер, арайлап атқан әр таң, әрбір шаңыраққа тек қана жақсылығын ала келсін деп, біз қайырлы таң бағдарламасын бастаймыз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, сіздермен қайта қауышқаныма қуаныштымын. Алдағы таңғы жату уайдарына назар аударып, мұқият қарап алыңыздар. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер, әр күндеріңіз сәтті өту үшін бізбен бірге таңғы жаттығуларды жасауыңызды сынамыз. Олай болса, кеттік. Біздің бүгінгі жаттығуларымыз дене бұлшық еттерін созуға арналады. Ең алдымен оң қолымызды жоғарыға қарай көтеріп, жоғарыға қарай тартыламыз. 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды келесі қолымызға айтамыз. 1, 2, 3. Ал енді сол жағымызға қарай иілеміз. 1, 2, 3, 4. Келесі жағымызға. 1, 2, 3, 4. Тағы да бір рет. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дәл осы жаттығуды алдыға қарай қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді жай ғана темппен төменге қарай түсеміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тағы бір рет. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді сол жағымызға қарай иілеміз. 1, 2, 3, 4. Келесі жағымызға. 1, 2, 3, 4. Тағы бір реттен. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қайырлы достар, күндеріңіз сәтті өтсін. Әрімшек сүзбе сүттен әзірленген тағамдардың арасындағы ең пайдалысы. Күнделікті ас мәзіріне еңкейген қарттан еңбектеген сәбиге дейін, соның ішінде науқас адамдар, жүкті әйелдер күнделікті тамаққа қолданып отырса, денсаулықтары өте жоғары жақсы болады. Себебі ірімшіктің сүзбенің құрамында адам денсаулығына аса пайдалы дәрумендер бар екен. Ірімшік бірінші дүниежүзілік соғысқа дейін Швейцария елінде пайда болған. Ірімшікті көп ұнатады, алайда ол туралы аса көп біле бермейді. Ірімшіктер сүт өнімдерінің бірі болғандықтан, оның құрамында амин қышқылдары, дәрумендер, кальций мен ақуыз кездеседі. Өңдірген кезде ірімшікке құрғақ сүт, май, кілегей қосады. Сондай-ақ ірімшік қатайып қалмас үшін аталған тағамдардан бірден оған еріткіш тұздар қосады. Кәдімгі қатты ірімшіктерге қарағанда ерітілген ірімшіктердің құрамында холестерин аз, әрі ол ағзаға тез сіңеді. Ірімшіктер тырнақ, шаш, сүйектің мықты болуына ықпал етеді. А, Д, Е дәрумендеріне бай ірімшіктер ас қорыту мен қан айналым жүйесі жұмысына оң әсерін тигізеді. Сондай-ақ ерітілген ірімшіктер ауыз қуысында жағымсыз иістің болмауына жол береді екен. Қатты ірімшіктерге қарағанда ерітілген ірімшіктер көп уақытқа дейін дәмін жоғалтып бұзылмайды. Артық тұстарымен қатар ірімшіктердің кем кетіктері де бар. Ірімшіктерге өндірушілер мөлшерден тыс натрий қосады. Өз кезегінде ол қан қысымы төмен я жоғары, жүрек пен бұл шығет ауруларына шалдыққан жандарға өте қауіпті. Ірімшік құрамындағы еріткіш тұздар тері ауруларына, аллергияның пайда болуына жол ашады. Диетолог мамандар асқазан ауруына шалдыққан жандарға ірімшіктерді мүлдем пайдалануға кеңес береді. Сондай-ақ ірімшік семіздікке жол береді екен. Сондықтан да артық салмақ қоспас үшін оны қажетті мөлшерден тыс пайдаланбаған абзал. Ірімшікті кішкентай балалар, жасөспірімдер және аяғы ауыр келіншектердің ас мәзіріне көптеп қосқаны жөн. Ірімшік сатып алмас бұрын біріншіден оның бағасына қарап алыңыз. Себебі сапалы ірімшіктер еш уақытта арзан бағамен сатылмайды. Арзан бағамен сатып жатқан ірімшіктердің сапасы нашар, немесе оның жарамдылық мерзімі өтіп кеткен деген сөз. Екіншіден ірімшіктің құрамына назар аударып мұқият оқып шығыңыз. Егер оның құрамында өсімдік майлары кездессе, бұл өнімнің сапасы өте нашар, әрі еш талаптарға сай келмейді деген сөз. Антибиотиктер дегеніміз не? Жалпы антибиотик дегеніміз микроорганизмдердің көбеюін, өсуін тежейтін немесе тоқтататын микробтар. Бұл туралы алдағы бейнематериалда.
Антибиотик сөзін грек тілінен аударғанда тіршілікке қарсы деген мағынаны береді. Мұндағы тіршілік дегеніміз ағзадағы түрлі микробтар. Яғни антибиотиктер ағзадағы түрлі микроағзалардың көбеюін тежейді. Осылайша көптеген ауруға қарсы тұрады. Ну, антибиотик это препараты антибактериально противовоспалительного. Антибиотиктер микроорганизмдердің өсуіне, өсімдіктер мен жануарларға және кейбір қатерлі ісіктерге әсер етіп, олардың дамуын тежейді немесе жойып жібереді. Қазірде антибиотиктердің түрлері өте көп. Антибиотиктердің әрқайсының әсер ету қасиетін тек қана емдеуші дәрігер анықтай алады. Сондықтан оларды қабылдағанда ең бірінші дәрігердің нұсқаулығына жүгінген абзал. Қазір антибиотиктер талай адамдарды ажалдан арашалап келеді. Мұндай дәрі-дәрмектер әсіресе өкпе, тыныс жолы, қатерлі ісік ауруларын емдеуге тағайындалады. Дегенмен қазір антибиотиктерді дәрігер нұсқауынсыз қабылдау жиіледі. Осының салдарынан және шектен тыс көп қабылдағаннан дәрінің күші төмендеп кетті дейді мамандар. Кез келген дәрілер химиялық заттардан тұрады, ал оның ыдырауы бауыр арқылы жүреді. Сондықтан антибиотиктерді дұрыс қабылдамасаңыз бауыр мен бүйрекке кері әсер етеді. Ағзада қажетті микроорганизм дерті жойып жібермес үшін ас ішкеннен кейін жарты сағаттан соң ғана антибиотиктерді қабылданған жөн. Кейде аллергиялық аурулар тудырады, тіпті талып қалу қаупі де бар. Қысқасы, антибиотикті тек дәрігердің нұсқаулығымен алыңыз. Құрметті көрермендер, біздер кеше сіздермен сән үлгісіне енген кардиган туралы айтқан болсақ, ал бүгінгі бағдарламамызда біздер сондай сән үлгісіне енген күзгі резеңке етіктер туралы айтатын боламыз. Бұрынғыдай бір түсті резеңке етіктер емес, қазір резеңке етіктердің төрт түрін, сонымен қатар тақасы бар резеңке етіктерді де кездестіруге болады. Бұл туралы келесі бейнематериалда. Күзге тән табиғи құбылыстардың бірі жаңбырдың жиі жауы. Сондықтан гардеробымызда жаңбырдан қорғайтын киімдердің болған абзал. Мысалы, резеңке етік. Резеңке етікті оңтүстік Америка тұрғындары ойлап тапты. Кейінірек бірінші герцог Веллингтонның арқасында алғаш сәнқойлардың назарына ілікті. Ал қазір ол сәнді киімдердің біріне айналып, гардеробта болуы міндетті киім үлгісіне кіріп отыр. Резеңке етікті қалай таңдау керек? Біріншіден дүкеннен резеңке етіктің сапа куәлігін талап етіңіз. Сапалы резеңке етік каучуктан немесе полихлорвинилдан жасалады. Каучук киюге ыңғайлы, жеңілірек болып келсе, полихлорвинил материалы безендіруге оңай болғандықтан пайдаланылады. Арзан материалдан жасалған сапасы етіктерде кездесуі мүмкін. Екіншіден, мұндай етікті сатып алар алдында гардеробыңыздағы киімдерді қарап шығыңыз. Гүлді немесе өзге де принтті етікті бір түсті киімдермен киген жөн. Ашық түсті етік кисеңіз, ауа райы қандай болса да көңіл күйіңіз әрқашан жақсы болады. Үшіншіден, резеңке етіктің ішінде табиғи материалдан қолған шылық болу тиіс. Себебі синтетикалы шылық аяқты иістендіріп жібереді, әрі денсаулыққа зиян. Күз бен көктемде көбірек келетін парка, тренчкот, сулы қиғаш жабылатын күрте резеңке етікпен әсем ансамбль құрайды. Кейбір бойжеткендер резеңке етікпен міндет түрде резеңке сөмке ұстау керек деп ойлайды. Бұл кеңес дәуірінен қалған қате түсінік. Сондықтан сөмке, қолғап, шарф секілді аксессуарларды үстіңізге киетін киімге лайықтап таңдаңыз. Резеңке етікті ұзын свитер, скини шалбармен, не легинсімен, сондай-ақ қысқа белдемшемен киюге болады. Алайда мұндай етік ауа кіргізбейтіндіктен оны 3-4 сағаттан артық киіп жүру денсаулыққа зиян. Оның үстіне офисте тек іскери образ ғана жарасымды екенін есте ұстағаныңыз жөн. Сондықтан жаңбыр тоқтаған кезде не ғимаратқа кіргенде киетін басқа аяқ киіміңіз дайын тұру керек. Түрі қарағызыл, етегі ұзын көйлек киген биші қыз шашын түйіп алып сахнаға шықса, бұны испан биі деп ойлаймыз. Бірақ бұл бидің атауы испан биі емес, фламенко биі. Бұл би туралы неше түрлі пікірлер де айтылды. Тіпті болмаса, Үндістан елінен келген деседі. Түсі қара қызыл, етегі ұзын көйлек киген биші қыз шашын түйіп алып желпуішімен сахнаға шығып билесе, бұны испан биі деп қабылдаймыз. Бірақ бұл бидің атауы испан биі емес, фламенко деп аталады. Бұл би туралы түрлі пікір айтылады. Тіпті бұл би Үндістаннан келген деген де деректер бар. Фламенко кезінде Испанияның Андалусия қаласында пайда болған дәстүрлі ән би стилі. Бұл стиль ән салу, музыкалық сүйемелдеу, би деп аталатын өнердің үндесуі. Бұл жанр әлемдегі ең күрделі өнердің бір түрі. Рух пен
пен қайраттың, қаһар мен сезімнің тоғысатын тұсам. Кей деректерде бұл бидің атауы латынның «флама», яғни «от», «алау» деген сөзінен шыққан делінген. Фламинкология саласының зерттеушілері бұл өнерді фламинго құсымен байланыстырады. Себебі фламингоның испанша атауы «фламенко» деп аталады, және бұл құстың қимылы мен тұлғасын «фламенко» бишісіне ұқсатады. Яғни фламинго мен фламенконың арасында байланыс бар деп есептейді. Ал тарих не дейді? Зерттеушілер бұл өнердің қайдан және қалай пайда болғаны туралы әртүрлі пікір айтады. Фламенконың нақты қай уақытта шыққаны белгісіз. Кей зерттеушілер бұл биді 2 ғасыр бұрын өнерге енгенін айтады. Ал әуені биден бұрын көпшілік арасында шырқалып жүрген көрінеді. Тарихшылар фламенконың әуені халқының музыкалық сауаты мол және әр тұрғыны түрлі аспаптарда ойнай алатын Испанияның Тартес қаласында пайда болғанын жазады. Кей замандарда бұл қалаға арабтар келіп жүргенде осы әуенге өздерінің әуездерін қосқан екен. Осы соңғы деректің жаны бар секілді. Әуендерін тыңдасаңыз, араб мелодикасын есте аласыз. Ал кей деректер бойынша, сонау Үндістаннан келген туралы жазылған. 1400 жылы сығандардың үнді тайпасы Әмір Темірдің бұйрығымен Үндістаннан қуылып, Испанияның Андалусия провинциясына көшіп келген екен. Ұзақ уақытқа дейін фламенко жасырын өнер болып бағаланып, тек белгілі бір аумақта көрініс тапқан. Тек 18-ші ғасырдың соңында ғана отырыстарда, кафе мейрамханаларда сахнаға шығып кеңінен тарала бастады. 20-шы ғасырдың соңында фламенкоға кубалық әуез бен джаз элементтері ене бастаған. Фламенко биінің ең әсерлі тұсы сапатеадо деп аталады. Бұл барабанның ырғағына қосылып аяқ киімнің өкшесімен билеу. Сапатеадо фламенкосын бастапқыда ерлер билейтін. Себебі бұл би ерлердің рухын көтеретін. Ал әйелдер қолдың, саусақтың, иықтың көмегімен бұралып билейді. Би әсерлі болу үшін желпуіштермен биледі. Ал ерлер қолдарын, кеуделерін тік ұстап билейді. Фламенко билейтін қыздарды байлауыр деп атайды. Байлауыр бата де коло деп аталатын ұлттық киім киеді. Бұл етегі ұзын әрі бүрмелі түрлі түстен тігілетін көйлек. Сырт қарағанда сыған халқының ұлттық киімдеріне ұқсайды. Ал фламенко билейтін жігіттерді балайор деп атайды. Олар қара шалбар, жалпақ белдік пен жеңі кең ақ жейде және чалеко деп аталатын қысқа жилетке киеді. Сәбидің ең алғашқы татар нәрі бұл анасының сүті. Сәби үшін анасының сүті таптырмас қорек. Ананың сүтін ембеген бала әлжуаз аурушаң болып келеді. Бір қызығы, бала өскен сайын ананың сүтінің құрамы да өзгереді екен. Ал әлжуаз баланы көргенде өзіне жармаған деп айтатыны да осыдан керек. Ана сүті бой өсірет, ата тілі ой өсірет деген тәмсіл бар. Ана сүтін қанығып ішпеген баланың қан тамыр аурулары мен ауру қаупі көп болады. Сүт қоспаларында кездеспейтін 400 түрлі қоректік зат ана сүтінде ғана кездеседі. Ананың сүті қасиетті. Жақсы қасиеттің барлығы адамға ана сүтімен дарит дегенде сөз бар емес пе? Ана сүтін ақтау дегенде ұғым бар. Адам баласының ұстанымы да осы. Ақ сүт беріп өсірген ананың алдындағы перзенттік парызды ақтау болып табылады. Ана сүтінің пайдасы жайында медицина мамандары да жиі айтады. Ана сүті ең қастерлі тағам болып табылады кішкентай балаларға. Ана сүтімен жас ерекшелігіне байланысты 1,5-2 жасқа дейін емізуге болады. 6 айға дейін тек қана ана сүті, 6 айдан кейін қажет етсе бала қосымша тамақ қоспалар береміз. Ана сүтінің қандай ерекшелігі бар? Ана сүті бұл өте жеңіл, организмге пайдалы, микробтарды өлтіретін қасиеті бар. Ана сүті дайындауға келмейді, өз дайын тұрған ас салыстырып қарағанда, қоспамен салыстырып қарағанда. Ана сүтінің ерекшелігі балаға өсуіне, дамуына, психикалық, физически дамуына әсер етеді. Ана сүтінің құрамында әртүрлі микроэлементтер, пайдалы витаминдер құрамында бәрі бар. Ана сүтінің пайдасы туралы көп айтылып жүр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да баланы 2 жасқа дейін емізу керек екенін, әрі 6 айға дейін басқа тағам қоспауды ескертеді. Ғалымдар ана сүтінің құрамынан көптеген қоректік заттарды анықтауда. Ана сүтімен уақытылы қоректенген сәби қатерлі ісікке өзгелерге қарағанда аз ұшырайды. Ана сүті құрамында онкологиялық ауруларды жоятын альфа-лак атты ақуыз бар. Бұдан бөлек, ему кезінде баланың бүкіл ағзасы жұмыс істейді. Қан
айналымы жақсарып, жақсы сүйектер мен ауыз, ерін, бұлшық еттерде тез жетіледі. Психологтардың пікірінше, нәрестені емізу кезінде көкірегіне қысуы, аймалауы, өбектеуі, мейірленуі, ана мен баланың арасындағы махаббат, сүйіспеншілік, қимастық сезімдерін қалыптастырады екен. Қазір дәрігерлер алғашқы айларда нәресте омырау сұраған сайын жиі емізу қажеттігін айтады. Бұрындағыдай 2 сағат сайын емізудің салдары сүттің аз шығуына, тартылуына алып келеді. Яғни ана сүтін емген бала жасанды сүтпен қоректенген құрдасына қарағанда зерек келеді, әрі интеллектуалды жағынан да жақсы дамиды. Ана сүтінің бізге белгісіз қырлары аз емес. Сондықтан сәбиін ұзақ емізген ана еш өкінбейді. Құрметті көрермендер, әдеттегідей сіздер қайырлы таң бағдарламасымен біргесіздер. Олай болса, келесі бейнематериалда өздеріңізге ұсынамыз. Ғалымдар бөтелкедегі судың пайдасынан зияны көп деген қорытындыға келіп отыр. Химиялық сараптама барысында мұндай сулардың құрамындағы залалсыздандырушы заттар, фармацевтикалық препараттар және басқа да химикаттар үлесі жоғары екендігі анықталды. Аталған заттардың барлығы адам денсаулығына айтарлықтай залал келтіруі мүмкін. Онымен салыстырғанда құбырдағы су әлдеқайда таза. Адам денсаулығына пайдалы таза су деп жарнамалап жатқан бұл суларға қатысты бұдан бұрында бірнеше рет айтылған зерттеулерге сүйенсек, мұндай судағы ең қауіпті дүние пластикті жасауда қолданылатын бисфенол А. Бұл зат бөтелкенің жылы жерде біраз уақыт тұрған кезде бөлінеді екен. Ақыштағы зерттеулердің бірінде қатысушылардың 95%-ның зәрінде бисфенол А анықталыпты. Осы жолғы зерттеуді жүргізген австралиялық токсология профессоры Крис Уиннердің айтуынша, жануарларға жасалған тәжірибенің арқасында бисфенол А-ның әртүрлі ауруларға себепші болатыны дәлелденген. Ондай аурулардың қатарында өсу жүйесі, қалқан шабезі, орталық жүйке жүйесі қызметтерінің бұзылуы сияқты қауіптілер де бар. Шамадан тыс семіріп, қан қысымының көтерілсе де бөтелкедегі судың әсері деуге болады. Бірақ бисфенол А-ның адамға зиянына байланысты ғалымдар ойы әртүрлі. Себебі адам мен жануарға бір элемент не әрекеттің әсері әрқалай. Зерттеу жұмыстары әзірше жануарларға жүргізілген. Классикалық бөтелкедегі құйылған судың басты кемшілігінің бірі бағасында. Ол құбырдағы судан қымбат. Сонымен қоса пластикалық бөтелкелердің өндірілуі қоршаған ортаға орны толмас залал келтіруде. Су құюға қажет бөтелкелер үшін жылына 1,5 миллион тонна пластик өндіріледі. Көбінесе бөтелкені су сақтау мақсатында қайта-қайта қолданып жатамыз. Ол да қате. Пластикалық бөтелкедегі бактериялар белсенді түрде көбейе беруі мүмкін. Сондықтан әр қолданудың алдында бөтелкені салқын сумен мұқият жуу керек. Құрметті көрермендер, біздің телеарнамызға қосылған көрермендерімізге біздер тағы да қайырлы таң дейміз. Олай болса, кезекті бейнематериалды назарларыңызға ұсынамыз. Ыдыс-аяқты күн сайын жуып тұрсаңыз да тағамның майы, шайдың табығы алып қойып ыдысты қарайтып жібереді. Мүмкін сондықтан ас содасымен тазалағанның көмегі зор. Мысалы, кеседегі қарадақтарды кетіру үшін сүрткішке ас содасын төгіп ыдысыңызды жусаңыз мұнтаздай тазарып шыға келеді. Күмістен жасалған қасықтарды тазартуда ас содасы таптырмайтын қоспа. Жақсылап ас содасымен сүртіп жусаңыз қасығыңыз жалтырап шығады. Егер кастрюльдің түбі күйіп қарайса, немесе майдың ізінен сарғайып кетсе, лимон шырыны мен ас содасын араластырып, қарайған жерге жағып қойыңыз. 15 минуттан кейін ысқышпен сүртіп, таза суда шайып алыңыз. Осы кезде ыдысыңыз тазарып, жаңарып қалады. Өзге химиялық қоспаларға қарағанда ас содасының денсаулыққа кері әсері жоқ. Сондықтан ыдыс аяқты химиялық тазартқыштан гөрі ас содасымен тазалаған дұрыс. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Қыз келіншектердің өздері қандай сұлу болса, олардың киген киімдері де таққан бұйымдары да тіпті керемет емес пе? Сондай ақ қазақ зергерлері ұсталары ерте заманнан ақ түрлі түсті металдардан бағалы бұйымдар жасап, нәзік жандылардың көркіне көрік қосқаны белгілі. Әйел әшекейі қазақ қолөнерінің мұрасы. Ерте замандарда қазақ халқының әшекейі негізінен күмістен болған екен.
Қазақ халқы ежелден күмістің адам ағзасына пайдасы бар деп сеніп, күміс ыдыстан тамақ ішіп, күміс әшекейлер тағып, сәби дүниеге келгенде нәрестені күмістенге салынған суда шомылдырып, баланың күні күмістен жарық болсын деген жоралғы жасаған. Металдың өзінің әдемілігімен қатар таңғажайып емдік қасиеттер жоқ емес. Күмістің емдік қасиеті медицинада дәлелденген. Емшілер өте ерте заманда күмістің қасиетін ерекше бағалаған. Мысалы, Үндістанда, Египетте, Ресейде күміс қосылған суда түрлі ауруларға ем ретінде пайдаланады. Адамдар мұндай судың өмірлік қуат беретін ерекше сиқыры барлығына сенген. Ғалымдар болса, күмістің бұл қасиеттеріне 19-шы ғасырдың аяғында ғана мән беріп зерттей бастапты. Күміс суымен әрекеттескенде иондалып, оның құрамында ұзақ сақталады. Сонда күміс қосылған су ағзадағы көптеген зиянды микроағзаларды жояды. Адам ағзасының тұмау мен жұқпалы ауруларға төтеп бере алмауының себебі иммундық жүйедегі күмістің азаюынан болады. Ал күміс тек қана ауру тудыратын элементтерді жойып қоймай, ағзадан зиянды токсин мен микробтарды да шығарады. Тіпті ағзадағы аз ғана күміс жетіспеушілігі байқалған жағдайда адамның жұмыс істеу қабілеті төмендеп, қорғаныш қасиеті азайып, тез шаршау пайда болады. Шетелдік дәрігер Роберт Беккер күміс иондарының адам ағзасындағы жасушалардың көбеюіне әсер ете алатындығын дәлелдеген. Ол өзінің ғылыми кітабында қатерлі ісік ауруына шалдыққан адамдардың жасушаларын қайта тірілтіп, көбеюіне көмегі барлығын жазған. Күмістің емдік қасиеті аса жоғары. Ол тістің қызыл иегін бұзылудан сақтап, бактерияларды жойып, асқазан ішек жолдарын тазалайды. Ендеше бұл металды адам организміне қалай жеткізуге болады деген сұраққа оның ең өнімді жолы күміс қасықтарды пайдалану деп түсіндіреді. Әсіресе қасық жұмсақ қақтаған ақ күмістен жасалса, сонда ғана оның иондары сумен бірге организмге сіңеді екен. Мұны күміс қасықтың шетінің мұжылуы айқын аңғартады. Үйіңіздегі күміс қасықтың шеті қаншалықты көп мұжылса, денеңіз күміс иондарын соншалықты көп сіңіреді, пайдаланады деп түсінуге болады. Әсіресе күміс қасық жас балаларға пайдалы. Күмісті бала организміне жеткілікті бергіңіз келсе, әртүрлі дәмді тағамдарды балаға күміс қасықпен қою күйінде беру керек. Сол кезде бала қасықты аузына көп ұстайды да, оның организміне көп тарайды. Мінекей, құрметті көрермендер, бізге берілген аз ғана уақыт өз мәресіне жетті. Мен сіздермен дәл ертең осы уақытта жүздесетін боламын. Аман сау болыңыздар. Жүрген кезіңде мұңды жалғаннан іздеп табарсың жаным, жауапсыз қалған сезімдерімді арналар саған әндерім дәйім, бәрі де мұңды қалай айтайын, алдыңда сенің таза болайын, мазаламайын. Сырларымды айтып сарғайған күзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе, бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Өткенге тастап кете беремін өзіңе деген сағынышымды. Арналар саған әндерім дәйім, бәрі де мұңды қалай айтайын.
алдыңда сенің таза болайын, мазаламайын. Сырларыңды айты сарғайған көзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Мазаламайын. Сырларыңды айты сарғайған көзге, сағынсаң ізде үмітіңді үзбе. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын. Бірге болуды жазбаса бізге, мазаламайын.